Номері 5-ші дәріс. Тақырыбы жүйелік тақша, интерфейс, орталық процессор. Жоспары. Бірінші, аналық тақша және оның негізгі компоненттері. Екінші, есептеу техникасындағы интерфейс. Үшінші, процессор туралы түсінік. Төртінші, архитектура түрлері. Аналық тақша және оның негізгі компоненттері. Жүйелік тақша. Күрделі көп текшелі тақша, оған дербес компьютердің негізгі компоненттері, орталық процессор, оперативті жады мен оперативті сақтау құрылғысының контроллері, тұрақты сақтау құрылғысының енгізу шығарудың базалық интерфейсінің контроллерлері орналасады. Негізгі компоненттері бірінші орталық процессор, екінші жүйелік логиканың жиыны чипсет. Орталық процессорды оперативті сақтау құрылғысына және перифериялық құрылғылардың контроллерлеріне қосуды қамтамасыз ететін микросұлбалар жиыны. Солтүстік және оңтүстік деп аталатын екі өте үлкен интегралдық сұлба қорында құрылады. Солтүстік көпір процессор, жад және видео адаптерлермен жұмыс істеуіне жауап береді. Оңтүстік көпір бұл орталық процессормен қатты дискі PCI, PCI Express картасы, IDE, SATA USB және тағы басқа интерфейстері арасындағы байланысты қамтамасыз ететін микросхема. Оңтүстік көпірдің солтүстік көпірден айырмашылығы ол процессорға тікелей қосылмаған. Үшінші оперативті жады. Жүйелік тақшаның форм-факторы оны корпусқа бекіту орнын, қоректену блогын қосатын ұңғылар түрлерін, енгізу шығару порттарын, шиналар интерфейсінің онда орналасуын, дербес компьютер үшін жүйелік тақшаның өлшемін анықтайтын стандарт. Қазіргі кезде қолданылатын жүйелік тақшаларды Asus, Gigabyte, Intel, BIOS-тар фирмалары шығарады. Есептеу техникасындағы интерфейс. Интерфейс барлық қазіргі ақпараттық жүйелердің өзара әрекеттесуінің негізі болады. Есептеу жүйесінде өзара әрекеттесу пайдаланушылар, бағдарламалар және аппараттар деңгейінде жүзеге асуы мүмкін. Сәйкесінше интерфейстер мынандай болуы мүмкін. Бірінші, физикалық құрылғылардың өзара әрекеттесу тәсілі – темір интерфейсі. Мұнда компьютерлік порт туралы сөз болады. Желілік интерфейс. Желілік шлюз, жергілікті желіні одан да ірі, мысалы, интернетпен қосатын құрылғы, шина, компьютер. Ден тұрады. Екінші, виртуалды құрылғылардың өзара әрекеттесу тәсілі, бағдарламалық интерфейс. Қосымшаларды бағдарламалау интерфейсі, қашықтан процедуралы шақыру, ком интерфейс, объектілі бағдарланған, бағдарламалау интерфейсі кіреді. Үшінші, адам машина өзара әрекеттесу тәсілі. Пайдаланушы интерфейсі. Пайдаланушы әртүрлі бағдарламалар және құрылғылар мен төмендегі интерфейстер жиынтығымен өзара әрекеттеседі. Командалық жол интерфейсі. Компьютерге нұсқау клавиатурадан мәтіндік жолдарды, командаларды енгізу жолымен беріледі. Пайдаланушының графиктік интерфейсі. Бағдарламалық функция экранның графикалық элементтері арқылы беріледі. Silk интерфейс. Сөз сөйлеу арқылы компьютермен өзара әрекеттесу. Дене қимылы ым арқылы интерфейс. Сенсорлы экран, джойстик, руль және тағы сол сияқтылар. Нейрокомпьютерлік интерфейс. Арнайы салынған электродтардың көмегімен нейрондар мен электрондық құрылғылардың арасындағы алмасуға жауап береді. Процессор туралы түсінік. Процессор бұл компьютер қозғалтқышы. Жүйедегі ең маңызды машиналық нұсқауларды орындайтын, бүкіл есептеулерді және ақпараттарды өңдейтін электрондық сұлба. Қазіргі процессорларда бір жартылай өткізгішті кремний кристалының кішкентай шаршысына салынған миллиондаған транзисторлар бар. Алғашқы процессорлар X86 аз мөлшерлі 1 ватқа жетпейтін энергияны пайдаланды. Транзисторлар санын көбейту және тактілік жиілікті ұлғайту энергия қуатын пайдалануды өсіруге әкелді.
Барынша өнімді модельдер 130 және одан да көп ватты қажет етеді. Ең негізгі сипаттамалары тактілік жиілік, өнімділік, энергияны пайдалануы архитектура. Өндірушілер, бүгінгі таңда ең танымал процессорларды шығаратындар. Дербес компьютерлер, ноутбуктер және серверлер үшін Intel және AMD, суперкомпьютерлер үшін Intel және IBM. Компьютерлік графикалық үдеткіштер мен жоғары өнімділікті есептеу үшін Nvidia және AMD, ұялы телефондар мен планшеттер үшін Apple, Samsung, HiSilicon және Qualcomm. Дербес компьютерлерге, ноутбуктерге және серверлерге арналған процессорларды сатудың нарықтық үлестері төмендегі кестеде көрсетілген. Архитектура түрлері. Фон Нейман архитектурасы. Дербес компьютер үшін қазіргі процессорлардың көпшілігі жалпы жағдайда Джон фон Нейман ойлап шығарған мәліметтерді тізбектей өңдеудің циклдік үрдісінің қандай да бір версиясына негізделген. Циклдің орындалу кезеңдері. Бірінші. Процессор команда санаушының регистрінде сақталған санды адрес шинасына қояды және жадқа оқу командасын береді. Екінші. Қойылған сан жад үшін адрес болады. Жад адрес пен оқу командасын алып, осы адрес бойынша сақталған мәнді мәліметтер шинасына қояды және дайын екенін хабарлайды. Үшінші, процессор мәліметтер шинасынан санды алып, оны өзінің командалар жүйесінен команда машиналық нұсқау ретінде өзгертеді және оны орындайды. Төртінші, егер соңғы команда көшу командасы болмаса, онда процессор команда санаушында сақталған санды бірге ұлғайтады, қорытындысында онда келесі команда адресі құрылады. Бұл цикл өзгерместен орындалады және де оны процесс деп атайды. Осыдан құрылғы аты процессор шыққан. Циклдың бір кезеңінен басқа кезеңіне өту жылдамдығы тактілік генератормен анықталады. Тактілік генератор орталық процессор үшін ырғақ қызметін атқаратын импульсті өндіреді. Тактілік импульстің жиілігі тактілік жиілік деп аталады. Конвейерлік архитектура. Бұл орталық процессордың жылдамдығын күшейту мақсатында енгізіледі. Конвейер болмаған кезде команданы орындауға N уақыт бірлігі кетсе, онда M команданы орындау үшін N көбейтілген M уақыт бірлігі қажет. Ал конвейерді қолданғанда, онда M команданы орындау үшін N плюс M уақыт бірлігі кетеді. Суперскалярлық архитектура. Орындаушы құрылғылар санын арттыру жолымен процессордың бір тактісінде бірнеше машиналық нұсқаулардың орындалу қабілеттігі. CISC процессорлары. Күрделі командалар жиынтығын есептеу. RISC процессорлары. Қысқартылған командалар жиынтығын есептеу. MISC процессорлары. Минималды командалар жиынтығын есептеу. VLIW процессорлары. Өте ұзын командалық сөзді есептейді. Көп ядралы процессорлар. Бір корпуста, бір немесе бірнеше кристалда, бірнеше процессорлық ядро болады. Алғашқы көп ядролы процессорларды Power 4 2001 жылы IBM шығарды, онда 2 ядро болды. 2006 жылы 5 қаңтарда Intel алғашқы 2 ядролы процессорды, бір кристалда Core 2 шығарды. 2006 жылы қарашада бір корпуста 2 кристалдық жинағын білдіретін 4 ядролы процессор Intel Core 2 Quad шықты. 2007 жылы қазанда 8 ядролы Ultra Spark T2 шықты. Әрбір ядросы 8 лекті орындады. AMD компаниясы 2007 жылы 10 қыркүйекте серверлерге арналған бір кристалл түріндегі 4 ядролы процессор AMD Aptron сатуға шығарылды. 2007 жылы 19 қазанда үй компьютерлеріне арналған 4 ядролы процессор AMD Phenom сатуға шығарылды. 2009 жылы 1-2-90-на таман қос компания, яғни Intel мен AMD
4 ядролы процессорларын жаңартты. Intel әртүрлі желікте жұмыс істейтін 3 модельден тұратын Core i7 процессорын шығарды. Ол 3 каналды жад контроллері DDR3 және 8 ядролыға ұқсататын технологияны қолданды. Бұл процессордың арқасында көптеген есептер түрін орындауда өнімділік анағұрлым артты. Кемшілігі қымбаттылығында. Сондай-ақ қымбат аналогтарда Intel X58 және DDR3 түріндегі қымбат жад қажет болды. AMD компаниясы Phenom 2 X4 процессорын шығарды. Бірақ өнімділігі жағынан Core i7-ден қалып қойды. 8 ядролы Phenom 2 X6 шыққаннан кейін пайда AMD жағына көшті. Серверлерде Intel компаниясының 8 ядролы Xeon және Nehalem және 12 ядролы AMD компаниясының Opteron қолданылады. 2016 жылы деректер бойынша Intel Xeon E7 серверлеріне арналған процессорларды шығарады. Ядро саны 4-ден 24-ке дейін. 2020 жылдың ақпан айында AMD компаниясы AMD Ryzen Threadripper 3990X үй компьютерлеріне арналған алғашқы 64 ядролық процессорды сатылымға шығарды. Кештеу, бұл негізгі жадтан ақпараттар блогының көшірмесін сақтау үшін қосымша жылдам әрекет жасайтын жадты қолдану. Архитектураның екінші түрі – Гарвардтық архитектура. Фон Нейман архитектурасынан айырмашылығы мәліметтер мен бағдарламалық код жадта бөлек сақталады. Үшінші – параллелдік архитектура. Фон Нейман архитектурасының кемшілігі ол тізбекті. Қандайда үлкен массивті мәліметтер өңделсе де, барлық байттарға бірдей операция жасалса да, әрбір байт орталық процессор арқылы өтеді. Осы кемшілікті жою үшін параллелдік деп аталатын архитектура ұсынылады. Олар суперкомпьютерлерде қолданылады. Сандық сигналдық процессорлар. Сигналдарды сандық өңдеу үшін әсіресе өңдеу уақытының шектеулі кезінде параллелді архитектуралы мамандандырылған жоғары өнімді сигналды процессорлар қолданылады. Қорытындылай келе, бұл дәрісте жүйелік тақша және оның негізгі компоненттері туралы айтылды. Есептеу техникасындағы интерфейс және олардың түрлері, орталық процессор және оның негізгі архитектурасының түрлері туралы айтылды. Дәрістің соңында бекіту сұрақтары келтірілген, осымен дәрісіміз аяқталды.